Мен бұл қайғыдан айықпаймын. Мұрат Бисембиннің қызы жүрек жарды жазба жариялады. Ауыр дерттен көз жұмған актер Мұрат Бисембиннің қызы әкесін жоқтап жан тебірентер жазба қалдырды. Бұл туралы Politico.kz сайты хабарлайды. Марқұм актердің қызы әлеуметтік желідегі парақшасында әкесінің қазасына байланысты көңіл айтып, қолдау білдірген жандардың барлығына алғыс білдірген. Оның айтуынша, соңғы күндер отбасы үшін күтпегендей тез өткен. Достар, қолдау сөздеріңіз үшін баршаңызға алғыс айтамын. Жылы лебіздеріңізге рахмет. Өкінішке қарай, физикалық тұрғыда барлығыңызға жеке-жеке жауап беруге шамам жетпей жатыр. Бірақ бір нәрсені біліңіздер. Сіздердің сөздеріңіз жанымды жылытып жатыр. Қоштасуға келген барша адамға рахмет. Барлығы тым тез болды. Біз мұндайды күтпедік те, болжай алмадық. Біздің өміріміз енді ешқашан бұрынғыдай болмайды. Біз өміріміздегі ең қымбат жаннан айырылдық. Біз әкемізден, сүйікті жардан, отбасының тірегінен айырылдық. Мен бұл қайғыдан ешқашан айыға алмаспын. Бірақ сонымен өмір сүруді үйренуге тырысамын. Өздеріңізді күтіңіздер, деп жазды ол. Қадірлі көрермендер, бұл жазбадан бір отбасының бастан кешіп отырған шынайы қайғысы анық сезіледі. Адам жақынынан айырылған сәтте сөз табудың өзі өте қиын. Ал көпшіліктің назарында болу одан сайын ауыр. Мұрат Бисембиннің қызының алғыс айтып, сонымен қатар ішкі жан күйзелісін ашық жеткізуі көпке таныс, түсінікті жағдай. Мұндай сәтте артық пафоссыз, қарапайым әрі шынайы сөздер ғана айтылады. Қолдау білдірген жандарға рахмет айтуы да қоғам мен өнер адамының арасындағы рухани байланысты көрсетеді. Бұл жағдай бізге де ой салуы тиіс шығар. Біз көбіне танымал тұлғаны сахнадан, экраннан көреміз. Ал оның артында отбасы, бала-шағасы бар екені өкінішке орай кейде есімізден шығып кетеді. Қайғы бәріне бірдей келеді. Атақ пен таным оны жеңілдетпейді. Сондықтан мұндай кезде пікір таластырып, артық сөз айту емес, түсіністік пен сабыр таныту маңызды. Мұрат ағамыздың иманы саламат болсын. Алла алдынан жарылқасын. Жатқан жері жәннатта болсын. Туғандарына, туыстарына қайғыра көңіл айтамын.